Нони эликсирінің құрамында 6 зат. Ең бірінші нони, анар сүйегінің сығындысы, жүзім сүйегінің сығындысы, янтарлы қышқыл, демая цитраты, йодталған теңіз тұзы. Соның ішінде ең бірінші нониге тоқтала кетейік. Нонидің 13 қасиеті. Ең бірінші қарттықтың алдын алу, жасарту қасиеті. Жалпы 12 мүшенің жақсаруына пайдалы. Қатерлі ісік ауруының алдын алу және еміне, қан қысымын қалыптастыруға және төмендетуге, қант диабетінің алдын алуға, емдеуге, невроз, депрессия, әлсіздікке, мазасыздыққа қарсы, асқазан ас қорыту жүйесіне, асқазан асты безіне, ішекке, тік ішекке, геморройға, цистит, простатит, аневризге қарсы, энергияны жоғарылатуға, жұмысқа қабілеттілікті арттыруға, инфекцияға, вирусқа, паразитке, грибоктарға қарсы, және де салмақ тастағанға әсер береді. Қалқанша безге керемет әсер береді, себебі құрамында селен бар. Және де нони құрамындағы ксеронин гликозиді бақыт гормонының синтезделуіне көмек береді. Соның нәтижесінен адамда көңіл күй көтеріледі, депрессиядан шығу, амбиция пайда болу, энергия пайда болады. Нонидің құрамындағы домнокантал онкологиялық клеткаларға қарсы. Нони құрамындағы антрахинон деген зат ас қорыту жүйесінде өт, бауыр, сахарный диабет, асқазан, асқазан жарасы, панкреатит деген диагноздарға өте жақсы көмектеседі. Нони эликсирінің екінші ингредиенті жүзім және жүзім сүйегінің сығындысы 6 бағытқа ем екен. Ең бірінші омоложение, жасарту, өте күшті антиоксидант. Екінші, иммунитетті өте жақсы нығайтады. Әрине, Д витаминімен бірлесіп керемет нәтиже береді. Үшінші, қатерлі ісікке қарсы. Жүрек қан тамыр жүйесіне өте керемет әсерін береді. Себебі құрамында К витамині бар. Сахарный диабетке өте жақсы көмектеседі. Жүзім, жүзім сүйек сығындысы сүйек буын проблемаларына таптырмас ем. Нони эликсирінің үшінші ингредиенті анар және анар сүйегінің сығындысы. Анардың 8 бағытта денсаулыққа пайдалы қасиеті бар. Керемет антиоксидант. Қабынуға қарсы, қан қысымын төмендетуге, артрит, артроз, ревматоидты артритке, сүйек буын проблемаларына жақсы көмектеседі. Қанның құрамын толықтыруға өте керемет әсер етеді. Темір тапшылық анемияға, гемоглобиннің төмендеуі, эритроциттің төмендеуі, лейкоциттің, тромбоциттің ауытқуларына керемет нәтиже береді. Бактерияға, грибокқа, инфекцияға қарсы анар шырыны сығындысы мықты энергетик. Нони шырынының үшінші ингредиенті демая цитраты. Демая цитраты бірінші мидың жұмыс жасау қызметін жақсартады, концентрация, есте сақтау қабілетін арттырады. Демая цитраты ағзадағы токсикалық фермент липофусат деген отходты тазалайды. Соның нәтижесінен ісік кетеді, соның нәтижесінен тері тазарады, тері ағарады. Терінің серпімділік қасиеті артып, әжімдер кете бастайды. Терінің қабыршақтанып, құрғауы кетеді. Демая цитраты керемет энергетик. Сол үшін де спортсмендер өте жақсы қолданады. Бүкіл ағзаның қан айналымын, микроциркуляциясын жақсартады. Бас ми қан айналымын жақсартады, депрессияға қарсы. Нони эликсирінің төртінші ингредиенті янтарная кислота. Янтарная кислота ағзаға 9 бағытта керемет әсерін береді. Қалқанша безінің кез келген диагнозына, гингивит, пародонтоз, отравлениеға, похмельді синдромға, ағзадағы шлактарды, токсиндерді тазалауға. Янтарлы қышқыл салмақ тастауға да керемет әсерін береді. Шырынның соңғы ингредиенті теңіз тұзынан алынған йод. Йод 90% адамға жетіспейді. Және де йод баланың ойының, бойының, есте сақтау қабілетінің, бүкіл ағзаның дамуына ықпалын тигізеді. Ең бастысы Аллаға сансыз шүкір. Өнімнің біздің рынокқа келгеніне